Мен Алматы қаласында тұрамын. 10-ші сыныпта оқимын. Мен осы Алматы қаласында тұрам, 10-ші сыныпта бірге оқимыз. Настольный тенниске 3 жасынан бастап қатысып жүр. 16 жасынан бастап настольный тенниспен айналысып жүрмін. Менің жаңағы арманым өмірде келешекте үлкен жетістіктерге жетіп чемпион болғым келеді. Оның да сондай арманы үлкен жетістікке жетіп жаңағы чемпион болу. Настольный теннистің жаңа чемпионы болғысы келеді. Я олимпиада ойындарына қатысқысы келеді. Сәлеметсіз достар, менің атым Латип Азат. Мен Батыс Қазақстан облысы Орал қаласынан келдім. Спортым настольный теннистен келдім. Спорт жақсы өтті, барлығына рахмет айтам. Волонтерларға, көмектесіп әрлеуір жүгіріп жүргендерге. Ішімде бір қорқыныш болды. Енді жарысқа келердің алдында бәрінде енді қорқыныш болады. Но енді тренер айтты маған, қорқпа, ішіңе воздух алып, өз қорқыныштың өзің жен дейді. Басталған кезде уже бірінші тайм ұттым, бір кісін почувствовал, анда жеңетін де, бірінші орын алатын де. Барлығын нөлмен жібердім барлығын. Только ең соңғысында бір минутке талас отқан кезде бір поражение болды. Сонда уже қолбал жіп кеттім, анда типа ұтылып қалам ба, маған не болып қалды деп. Содан енді айтып бетіп ұттым. Енді бұл өзімнің қабілетімді көрсету үшін қандай қабілеттерім бар, қалай ойнаймын, балалармен танысып, арасында енді бір-екі достар болған да бар. Сол үшін енді бұрыннан бері жұлдызайда қатысып келатырмын мен. Ең бірінші рет мен 2018 жылы Астана қаласында қатыстым. Ол кезде асық атудан болды, ол кезде ұтылып қалдым. Өзім негізі профессиональный футболист болғым келеді. Қазіргі жақсы көретін спортым өсе келе футболға ауысам ба деген ойым бар. Енді биыл жеңіс күттім, жеңісімен де чемпион.